Бүгін история сала алмадым. Бірақ әйтеуір жақсы істер болып жатыр бүгін. Құдайға жақсы жаңалықтар көп. Ал қайырлы кеш. Қайырлы түн болып отыр. Ерте тұрыңдар. Ерте тұрыңдар. Абайла бауырым. Не істейміз? Ойнаймыз. Қайрамыз жеке. Соперник оңай емес. Короче, Нұрдәулетті соғуға болмайды. Өйткені бұл энергияның иесі болғандықтан Нұрдәулетті соқпаймыз, хорошо? Нұрдәулет келеді, тоқтап кете береміз. Қызық болып тұр, до конца көріңіздер. Кім жеңеді деп ойлайсыздар? Қаншама командалар мына жақта. Біздің команда осы бесеуіміз. Бүгін ортаншы бас екенде капитаным. Соперник айтшы, соперник кім? Тек қана қыздар. Қыздар түсті ғой. Ұтылып қалмай екен осы. Холостяктар. Үшінші соперник. Жәкеңдер. Сосын Туса. ЗТВ брат, красавчик. Бесінші соперник картоп. Мә, опасный. Футбол десе жан. Сендерге түспеген емес, шүкір. Нұрдәулет барынша жай-жай ойнаймыз. Жай-жай ойнайсың ба? Барынша, иә. Крупный счетпен ұтаймыз. Соперник оңай емес, жігіттер. Соперник оңай емес. Қыздар түсіп қалайды, бір очко бар бізде, құдайға шүкір. Оның өзі бір көмек шығар. Ал бастаймыз. Қыз бала соперник қызық емес екен. Дыхание өшіп қой. Қалайсыздар? Мен магазиннен енді келе жатырмын. Қазір завтрак дайындау керек. После завтрака сағат ровно 1-де уже 12-де болу керекпін. Офиста, потому что бүгін күшті ойын болайын деп тұр, поэтому стористарым. Алматының погодасы дерзкий болып тұр. Таңғы ас ішіп отыр қазір. Ас болсын бәріне. Мен жалғыз қалдым. Ұлдардың арасында. В общем, үйде тек Әлішер мен Нұрдәулет қана қалдық. Болды. Короче, қазір бір қызық нәрсе басталайын деп тұр. Дәл қазір блогерлардың барлығы жиналды. Команда командаға бөлінді. Менің командам кім екенін білмеймін. Мына жерде Туса бар. Біздің командасы ма? Бізді қолда бәрі. Команда ұлдармен ойнайды. Ұлдарды жыртамыз. Біз ұтамыз осыған қарай. Күтеміз. Че там ұтам деген қайда? А, не болды? В общем, мына жақта ұлдар да қырылысып жатыр. Футболда осындай болады ма, білмеймін. Мынау тренер. Короче, Нұрдәулеттер против жанқоштармен ойнады, и кім жеңген без понятия. Қолымменен терем. Адамдар, болса да қиын қадамдар, төзе біл қарсы сынаққа. Мен бүгін ұшамын, кетемін. Біз бүгін Кентауға кетеміз. Бүгін бізде еще маңызды күн. Білсеңіздер, дәл осы күні былтыр маған сөз салған болатын барлықтарыңыздың көзіңізше Көлсайда. Ал биыл енді дәл осы күні мені үйіне алып кетіп бара жатыр Кентауға. Болды ма? Рахмет. Кентау Түркістан кейін баратыр. Көрімдік бере ма Түркістан келінге? Берсе дайындап қойыңдар деп ше. Барлықтарыңа ассалаумағалейкум. Мен келіншегім көрілесіңдер ма? Келіншегім қаяқта? Келіншегім? Ойбай, қасымда ғой. Ойбай. Бармыз деп бір история салып қойдық, жоғалып кеттік қой. Иә, шаршадық. Енді кешке ауылдың балдарының әйелдері келеді. Ауылдағы достарым бәрінің келіншектері келеді. Солармен таныстырамыз. Дайынсың ба? Дайынсың ғой, короче. Келесің ба, келмейсің ба? Қашанғы күте беремін мен. Ертең кетіп баратым Түркістанға. Вот. Бүгін маған демал деді. Короче, бүгін демалыс. Менде қазір келіншектер келеді, танысамыз, шай ішеміз. Иә, келіншектерді көре түсеміз қазір. Хорошо, ешкімге айтпа бірақ. Сиыр сауып аламын, бәрін істей аламын. Аш дегенсің ба? Мен де келіп тұрмын ғой. Дианаға да бердім. Мен де келіп тұрмын оның да Дианаға. Нана, екіншісін алып аламын ғой. Мороженое қылып келгенбіз. Келіндеріңіз құтты болсын. Басқа орамал. Маған әжесі тағы, дейін екінші әжесі тағы. Оны білмейміз, бұны келе жатқанын. Әкеліңіз. Шаршамай келдіңіз ба? Жақсы келін болды. Шаршамай келдіңіз ба? Қалайсыз? Ал барлықтарыңызға қайырлы күн. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бүгін Шахи екеуміз үшін маңызды күн. Өйткені Кентау қаласына Шахиді алып бара жатырмын. Қазір аэропорттамыз, Кентауға қарай жол тартатын боламыз. Енді өз ауылыма келін алып бару біз үшін қуаныш деп ойлаймын. Сол себепті балалар от души-нан күтіп алады. Так что қызықтың бәрінен құр қалмай қарап отырыңыздар, барлығын салып отыратын боламын, сіздерге көрсетемін. Чё почём, қалай күтіп аламыз. Бір аса қатты, бір қатты үміттеніп қалмаңыздар енді только, иә? Барынша қызық қылып, жолдас балдармен күтіп аламыз. Так что барлықтарыңыз күндеріңіз сәттілік. Кеттік ал. Чё там, дайынсың ба Кентауға? А? Келіндеріңіз болса ішпейді. Неше қуады. Ты готова, да? Да, капитан. На Москве беретін жартысын аны ішті. Қалай екен Кентаудың кіреберіс жері, қалай екен? Осы сен келсең ба? Плащ сияқты емес, ә? Шахи официально Кентаудың келіні. Ей, қайда? А? Не? Ал, қайырлы таң. Ұйқыларыңыздан тұрып жатсыздар ма? Біз енді с утра сағат 6-тан бастап съемкадамыз. Мына жақта съемочный процесс болып жатыр. Уақыт жоқ, видеолар салатын боламын. Короче. Ей, қыздар қойсыңдаршы. Не болды? Холодильникті көп ашып тұруға болмайды, жабыңдар. Дым қалдырмадыңдар ғой. Үйге кетіп жатыр. Үйге кетіп жатыр. Енді главный мындағылар до конца қалады, бұлар кетіп жатыр. Ойбай, Кино, сериал деген қиын екен ғой, оказывается. Вот настоящая съемка. Вообще андай демалуға уақыт болмай отыр. Главный рөл ойнасаң қиын екен ғой. Әр сценада түсе бересің. Түсіністікпен қараңыздар енді, ағайын. Сосын ана мені шақырған кезде Джонни Депп либо Уилл Смит деп шақырасыңдар ғой. Баха деген танымаймын уже. Ақма. Все, съемка бітті. Наконец-то. Ах, приятная усталость дейді. Аш, досым. Досым бар ғой, досым. Бітті. Все, үйге барып ұйықтаймын. Бәрі әйтеуір Инстаграмда арықтайтын курстар жасайды, семіртетін курстар жоқ па бізге, досымыз екеумізге срочно бір семіртетін курстар болса. Иә, вес набирать ететін неге сондай курстар жоқ, е? Бүкіл жерде арықтайтын. Немене бәрі? Ей, сәлем, қайырлы күн. Пах! Осындай керемет көңіл күйде біз бастаймыз. Сенің алдыңда ешқашан былай көлденең тұрған адам болмау керек. Сен ешкімнің айтқан сөзін тыңдама. Үшіншіден. Бұл мен айтқым келгені, өзіңе не ұнайды, соны жаса. Осы үйдегі соңғы стористар. Бауыр баспағаннан кейін кішкене қиындау болады екен. Бүгін мен команда капитанымын, так что маған бәрі мол. Сулифа! Сулифа! Ей, подводить етпеген ғой ол. Қыздармен. Команда осы бесеуміз. Соперник, соперник кім? Тек қана қыздар. Жерде қолымменен терем. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар. Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Бүгін футболдан турнир болады, короче. Мына жақта 4 команда ма, 5 команда ма. Бүгін стористер монтаждалмайды. Прямой осылай болады, зато бірінші көресіңдер, так что ждите. Қазір командалармен таныстырамын. Первая команда ЗТБ, аутсайдеры. Вы чемпионы, молодцы. Вы чемпионы. Мен сендерге сенем, өзіме сенбесем де. Шал таш етеді қазір. Так, екінші аутсайдерлар туса. Салам алейкум. Қалайсыңдар, аутсайдерлар? Молодцы, сендерге бір үміт бар әйтеуір сендерге. Ей, капитан! Ей, капитан! Салам! Бұлар енді білмеймін, бір 4-ші орын алатын шығар енді, базар жоқ. Мына менің командам қалдықтар әйтеуір. Анау қалып қалғандар жинап берген әйтеуір. Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Иә. Мына ылғи мальчишникта кім соңынан шықса солар бере салған ғой маған келіп. Қалайсыңдар, ей? Қалайсыңдар? Все, сендерге дым сенім жоқ. Молодцы. Так, мыналар бүгінгі чемпиондар. Қыздар, привет. Привет, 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 чемпионы, привет, чемпионы. Мынаның бәрі аутсайдерлар. Давайте, удачи. В общем, мен үйдегі бала шағаларға бір команда ашып бердім. Давайте, семейканың атын қорғап, аман есен бір гол болсын салыңдар. Менімен шықсаңдар, мен сендерге шанс беремін ғой, білесіңдер ғой. Все, жігіттер. Бұлар қандай атың, команда аты? Қасқырандар. Кетші, жындыны. С семейка. Семей қаласынан деп беріп. Сен семейка қалай кіріп аласың? Қанша теңге бердің кіруге? Таныспен, акимат, анау мынау. Бүгінгі судья. Так, бұл футбол, обычный футбол емес, мынандай шариктің ішіндегі футбол. Ей, шаршап тұр. Давай, давай. Әкел телефонды. Давайте, жігіттер. Ой-ой-ой-ой. Өте қауіпті ойын болайын деп тұр. Деп андай. Так, матч басталып кетті. И, о! Первый гол есть. Опа-на, Джасик забил второй гол. Все, бітті. 2-0 счет, пацаны выиграли. Қыздар осал емес. Тез бітіреді екен бірақ мына ұлдар. Че там, ей, Колян, қай жерден шықты? Че там, бір удар ұстаған. Екеуің жақсы ойнады. Біреуі голевой қылады еще, прикинь. Кім салды гол? Капитан. А, молодцы, молодцы. Жақсы жігіттер, тез бітіреді екенсіңдер, молодцы. Сендерге ризамын. Давайте, девчонки. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. И опа! Молодцы! Мынандайды қалай салмайсыңдар? Короче, мына жақта Вонти деген екінші команда бар екен қазір. Короче, біз ойнап тастадық, 1-0 мен ұттық. Енді мен голыма, ойбай, мен голыма әдемі гол бермесе, красивый гол бермесе, турнир, значит, өтірік болып жатыр. Күтемін мен красивый гол деген марапат күтемін. Ей! Ей, мен сендерге не айттым, ей? Не айттым мен саған? Досым ау, мыналардан дым пайда жоқ. Қайтыңдар. Ей! Мына міне ұрыс керіс, ұрыс керіс. Жәке, сендерге 2 миллион тіктім ғой мен. Ё-моё. Бага, 3000 теңге не үшін бердім мен саған? Үндеген жоқпын, әдейі. Ар жақта көріп қойды ғой, не істеймін? Көріп қойыпты ғой, құдай ау, мынаны сатып алу керек негізі. Гол керек. Так, ННН, пенальти, чё там? Мынау гол болса жақсы. Ой, ой, сосиска, кто по центру бьет? Сосиска. Так, пенальти Алиша. Забил, забил, хорошо. Так, пробивает второй сосиска. Сосиска забил. Сосиска забивает. Өзінше болмашы маған, конкретно, өзінше болмашы. Біздің команда, как всегда, осы. Біздің команда қаны? Білмеймін. Кешігесің де жүрсің. Қашан қайтсың? Ассалаумағалейкум. Мен ойнап. Спорттан көрсетсе деген, спорттан. Біздің бас соперник. Сәлем, қыздар. Қыздармен түсіп алдық, енді көреміз. Бүгінгі біздің команда осы бесеуміз. Короче, бір қызық айтайын, елсіз далада кетіп батыр, батып қалдық балшыққа, саз балшыққа еще. Мына аяқты қараңдар, и машинаны қараңдар. Кіріп кетті дөңгелектер, полный. Іште Делек, мама, кішкентай балалардың бәрі отыр. Арт жақта. Let's go. Батқықта қалдық енді. Осылай далада, елсіз далада тұрып қалдық. Білмеймін, дөңгелегі кіріп баратыр, дальше больше. Мына жерді қараңдар вообще. Мына қараңдар. Кірді де кетті. 4 дөңгелек болған қайдан, қанша жерде иномарка болса да, УАЗ, Нива деген сияқты машиналарға жетпейді. Осындай жерде балшыққа келдім да, суға кіріп кеттім осындай. Саз балшық, мынау кішкене батпақтау. Осыған тұрдық та қалдық. Қалайсыңдар? Жоғалтып алдыңдар ма? Бүгін история аз болды. Бұйырса ертең жолығамыз. Тренировкадасың ғой, короче, мына жақта. Бречки, тепшки, бәтіңке. Оу, бречке, шауып кел, сен барып кел. Оу, бречке, Жәңгірбайды тауып кел. Оу, бречке, жол жөнде.